Биыл Қазақстанда өңдеуші өнеркәсіпте 200-ге жуық жаңа жобаны іске қосу жоспарлануда. Олардың қатарында Павлодар облысындағы ферроқорытпа зауыты, Алматыда тұрмыстық техника шығаратын кәсіпорын және Қарағандыда жел энергетикасы қондырғыларына арналған компоненттер өндірісі бар. Бейінді ведомствоның мәліметінше елімізде бояулар мен лактар, арматура, арнай киім, медициналық жиһаз және лифтлер сияқты импортқа тәуелді тауарларды шығару жолға қойылған. Жергілікті тауарлар номенклатурасын кеңейту жоспарлануда. Ол үшін 1,5 трлн теңге бөлінеді. Жыл басынан бері елге Еуроодақтың 15 мыңнан астам азаматы визасыз келді. Ең көбі литвалықтар болды. Жалпы, визасыз схимыл басталғаннан бері жеңілдетілген жүйе бойынша қонаққа 800 мыңнан астам шетелдік келді. Қонақжай Беларусия қызықтырған алыс шетелдердің өкілдері де болды. Елдің туристік индустриясы жастарды урбанистік мәдениетпен, жағымды шопингпен, дәстүрлермен, жа жетістіктермен танысу мүмкіндігімен тартады. Туристер әрқашан инвестиция болып табылады. Қонақтар сапарлары кезінде елге валюталық кіріс әкеледі. Оның одан әрі өсуі үшін маңызды міндеттердің бірі келушілерге қызықты инфрақұрылымды жарқын көрсету. Каирдің тарихи орталығы өзгереді. Египеттің егемендік қоры оны қайта құрудың бас жоспарын әзірлеуді аяқтайды. Қор көптеген бұрынғы үкіметтік ғимараттарды пайдаланбақшы. Тарихи орталық 19-шы ғасырдың 60-шы жылдарында Парижден үлгі алды. Мұнда көптеген талғампаз, бірақ қираған ғимараттар бар. Олар өткен ғасырдың 50-60 жылдарында ұлттандырылды. Жаңа жоспарға сәйкес, орталықта қоймалар үшін үй-жайларды пайдалану мүмкін болмайды. Бұл ретте туризм көтермеленетін болады. Биік зәулім ғимарат салу мүмкіндігі де жоққа шығарылмайды. Қалада демалыс күндері жаяу жүргіншілер аймақтар мен автотұрақтар пайда болады. Бұрынғы ішкі істер министрлігінің үлкен ғимаратында қонақ үй орналасқан. Осы жылдың бірінші жартысында далалық жұмыстар басталады деп күтілуде. Данияның екінші үлкен қаласы Орхуста тасталған кофе дүңгіршектерін жою шешімін қабылданды. Мұнда 300 мыңнан астам адам тұрады, және олардың арасында кофе ішетіндер көп. Бір апта ішінде көшелер қоқысқа айналады, ол табиғат үшін қауіпті. Енді кейбір қалалық кафелерде сусындар арнайы стакандарда сатылады. Контейнер үшін 5 крон төлеу керек, бұл шамамен 340 теңге. Кофе ішкенден кейін стаканды арнайы машинаға тапсыруға болады, ал ақша картаға оралады. Жергілікті билік қала орталығында қоқысты жинауға арналған 25 автомат орнатты. Кафелер жобаға өз еркімен қатысады. Жиналған қоқыс қайта өңдеу зауытына жіберіледі. Оларды жуып қайтадан іске қосуға болады. Тек бүлінгендер қайта өңдеуге етеді. Жоба 3 жылға есептелген. Егер ол сәтті болса, ол кеңейтіледі. Содан кейін сіз пластиналарды, пицца қораптарын және пластикалық контейнерлерді машиналарға тапсыра аласыз.